Жуырда Алматы облыс орталығында мектептерге қарасты 15-ке жуық лагер өз жұмысын бастайды. Аясында 5849 бала қамтылады. Бұл туралы қала әкімінің орынбасары жазғы кезеңде балалар мен жас өспірімдердің демалысын ұйымдастыруға байланысты өткен жиын барысында айтты. Сөзінше, бұл оқушылардың бос уақытын тиімді пайдалануы мақсатында жасалынады. Себебі биыл нашар тәртібі, оқу үлгерімінің төмендігі мен заңға қайшы әрекеттер үшін қала бойынша 20 оқушы учетқа алынған. Оның біреуі қылмыс жасаған, ал ювеналды полиция желісі бойынша 49 тұлға тіркеуде тұр. Оның 24-ті кәмелетке толмағандар болса, қалған 25-і тұрмысы төмен отбасыдан шыққан. Ондай оқушылардың санын азайтып, кәмелетке толмағандар арасындағы құқық бұзушылықтың алдын алу мақсатында қазір күнделікті рейдтік іс-шаралар өткізіліп жатыр, дейді мамандар. Айта кетейік, биыл қала оқушылары мен студенттердің арасында өзіне өзі қол жұмсау фактілері өткен жылмен салыстырғанда азайған. Десе де, оқу жылының соңында Қонаевқа қарасты Заречный ауылында суицид жасау арқылы бір оқушы өлімі тіркелді. Енді өкінішке орай осы жақын арада өздеріңіз білесіздер, бізде Заречный ауыл тұрғынында оқу 12-ші орта мектебінің оқушысы суицидпен жаңағы жол алған болатын. Енді оны қазір жан жақты осы комиссияның құрамында қарастырамыз, жан жақты мән жайын анықтап, енді ол бала жаңағы оқу тәртібі жақсы, сабақ үлгерімі де жақсы, қандай бұндай жолға алып келген жаңағы мән жайын енді анықтау тергеу жұмыстары жүргізіліп, қорытынды берілетін болады.